ірі қалаларда адамдардың санымен бірге автомобильдердің қатары жыл сайын артып келеді. Біріне көлік ыңғайлы болғандықтан, басқасына сәнді көрінгендіктен керек болса, тағы біріне атқаратын қызметіне сәйкес қажет. Ал жылжымалы мүлік сатып алу ісі оңай емес екендігі баршамызға аян. Көпшілік әсіресе ірі шаһарлардың тұрғындары ертелік кешпе темір тұлпар мініп көлік сатып алуға бел буады. Ал автомобильдері бар жүргізушілер ескілерін жаңаларына ауыстырып жатады. Әрине, көліктің да үрдісі ұзақ әрі жауапты. Таңдалатын тауар тұтынушының бір емес, бірнеше талаптарына сәйкес болуы шарт. Армысыздар, эфирде байланыңыз импорт бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда көлік таңдаудың қыр-сыры мен ережелерімен бөлісіп, отандық автокөлік өндіру зауытының жұмысымен танысамыз. Көлік таңдағанда оның маркасына, моделіне қараймыз. Автосалондарды аралап, ресми делдалармен кездесеміз. Ғаламтор беттерін атқарып, білікті жүргізушілердің кеңесіне жүгінеміз. Ал кейбірі темір тұлпар міну үшін несие алып жатады. Сондықтан бағасы қымбат тауарларға жататын бұл техниканың сапасы құнына сай келіп жатса игі. Көлікпен бұлайша жүйткіп, әрлі-берлі жанымен сырғып айналуға екінің бірінің ерлігі жете бермейді. Ал мақсат бұл іспен кәсіби түрде айналысатын спортшы. Оның айтуынша, мұндай жүрістен кейін көлікті міндетті түрде қызмет көрсету орталығына апарып, тексертіп алу керек. Дөңгелектерді ауыстырып, автомобильдің салқындау жүйесіне құйылатын арнайы сұйықтық тексеріледі. Артқы белгісі болғандықтан, онымен бұл машинамен дрифтовать ету оңай. Және де менің автокөлігімнің моторы және жүріс бөлігі үлкен нагрузкаларға төтеп бере алады. Дрифтовать ету алдында машинамның толық жағдайына қарайым, моторындағы су майына қарайым, тексерем, және де артқы екі дөңгелектеріне дрифтқа арналған екі дөңгелегін саламын. Егер бұлай жарыстарға қатысатын болсаң, бір жарысқа жетеді. Бірінші агрегатын ауыстырамыз, моторын ауыстырамыз. Көлікті сынаудың басқа да амалдары бар. Оны тексеру үшін техниканың қозғалтқышы мен дөңгелегіне салмақ салудың қажет жоқ. Өйткені мұндай сынақ қалтаңызға да салмақ түсіреді. Дегенмен халықаралық тәжірибеге сүйенсек, жаңа жылжымалы мүліктер барлық тиісті сапа талаптарына сай келе бермейді. Сондықтан көліктерді өндіріс орындарына қайта апарып, жөндетуге тура келеді. Осылайша елімізден 5000-ға жуық автомобиль ақаулықтардың орнын толтыру үшін зауытқа қайтарылды. Әлем бойынша бұл көрсеткіш 200 мың техникадан асады. Олардың барлығының жанармайы ағып кету қаупі жоғары болған. Бұл Жапон автокөліктерінің сатылып кеткеннен кейін анықталған алғашқы ақаулық емес. Toyota, Nissan және Honda маркалары өткен жылы 6,5 миллион дана техникасын қайта жөндеткен. Бұған жолаушыларға арналған қауіпсіздік жастықтарының дұрыс орнатылмағандығы себеп болған. Осы орайда қазақстандық өндірушілер қауіпсіздіктің барлық белгілерін ескеріп, тұтынушылардың жайлылығы мен талаптарына сай өнім шығаруға тырысады. Жыл сайын отандық автоөндіріс алдына жаңа мақсаттар қойып, күрделі жоспар құрады. В этом году проведена большая работа и правительство. Биыл кәсіпкерлер мен үкімет тарапы бірлесіп үлкен жұмыс атқарды. Бірнеше негізгі келісімшартқа қол қойылды. Мәселен, енді біз көрші Ресей Федерациясына микроавтобустарды шығарып тасымалдайтын боламыз. Ал келесі жылы тағы бірнеше мемлекетпен әріптестік орнатамыз. Сондықтан Қазақстанның экспорттық әлеуеті жоғары деп сенімді айта аламыз. Және жыл сайын бұл көрсеткіш тек жоғарылай түспек. Будем наращивать объем. 2010 жылы зауытты іске қосқан компания барлық мемлекеттік бағдарламаларға қатысты. Бірнеше марканың жаңа көліктерін жеңілдік беретін бағдарламалардың көмегімен сатып алуға болады. Бұл мүмкіндік жайлы толығырақ 19 дилерлік орталықтың кез келгенінен біле аласыз. Компания мамандары мемлекеттің ұсынатын жеңілдіктері туралы ақпаратты әр тұтынушыға түсіндіріп береді. Все автомобили, произведенные в Казахстане. Қазақстанда шығарылған автомобильдер арнайы жиынтықпен құрастырылады. Оның мінездемесі біздің климаттық жағдайымызбен жолдарымызға бейімделген. Сәйкесінше, Қазақстанда шығарылған барлық көліктер біздегі жағдайға икемді. Отандық жылжымалы мүлікке деген сұраныс жыл сайын өсіп келеді. Біздің ұсынатын техникаларымыз импорттық көліктермен бәсекеге қабілетті. Өйткені жергілікті өндірушілер тұтынушыға қолжетімді бағамен бірге жақсы сапамен кепілдендірілген қызмет көрсетеді. Біз тауарлардың көптеген үлгілерін ұсына аламыз. Ал көлікті сатып
алу үрдісі оңай әрі тез жүргізіледі. Оның ішіне тиімді пайыздың көрсеткішпен несиелендіру шарасы да кіреді. Қазақстанның Даму банкі екінші деңгейлі банктерге 4% несие береді. Бүгінде 20 жылға 26 миллиард теңге қаржы бөлінген. Алғашқы үлесті қарыз 15 миллиард теңге болса, екіншісі 11 миллиардты құрайды. Бүгінде олардың басым бөлігі игеріліп те үлгерді. 2015 жылы, яғни бағдарлама күшіне енгеннен бастап, 7800 адамға несие берілді. Саудадан кейін жылына 7% үстемақы төлеп отыратын жүргізушілер құны 9 миллион теңгеден аспайтын көлік сатып ала алады. Программа пользуется большим спросом. Шынын айтсам, бағдарламаға деген сұраныс өте жоғары. Өндірушілермен қатар халықтың да қызығушылығы бар. Банктер де бізге өтініштерін жазып, бағдарламаны кеңейтуге ұсыныс білдіріп отыр. Бүгінде үкімет тарапынан қаржы бөлінді. Біздің өндірушілер бағдарламаға сәйкес жұмыстарын атқарып жатыр. Жоспар бойынша тапсырыстарды орындайды. Правительство средства не выделены, но мы также будем обращаться в правительство с целью расширения данной программы. Отандық өндірушіні қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарлама қарқын алып, жан-жақты пайдалана бастады. Өйткені ол ел тұрғындарының да пайдасына жарап, қаржысын үнемдеуге көмектеседі. Қазақстанда тіпті отандық автокөлік иелерінің арнайы клубы да өз жұмысын бастаған. Ондағы әр жүргізуші техниканың маркасына байланысты өз пікірлерімен бөлісе алады. Бүгінде клубқа мыңдаған адам мүше. Хорошие стороны наших автомобилей, ну, местного производства. Біздің автомобильдеріміздің артықшылықтары баршылық. Олар үнемді, отынды аз тұтынады. Бөлшектерін оңай табуға болады. Сапасы мен дизайны жергілікті авторлардың туындысы. Мен автомобиль іздегенде жергілікті өнімді таңдаймын деп ойлаған жоқпын. Тек өзімнің талаптарыма сай келетін техниканы сатып алатынымды білдім. Нәтижесінде осы көлікке кезіктім. Ал оның Қазақстанда жасалғанын естігенде қуанышты болдым. Жанармайды қай жерлерден құйып алған жөн? Қазақстандық көлікті сатып алғандар қандай тәжірибелерімен бөлседі? Клуб мүшелері осы және өзге де сұрақтарды талқылап, отандық автоөндіріске қатысты ақпарат береді. Темір тұлпар сатып алмас бұрын ең алдымен тауарды мұқият зерттеп алған жөн. Көлікке қызмет көрсететін орындарға барып, сыннан өткізу керек. Күніне мұнда 20 техникаға дейін тексеріледі. Мамандардың айтуынша, шетелдік марка үлгілерінің бөлшектері қымбат, әрі оның құны сапасына сай келмей жатады. Көлік бөлшектерін табудың өзі бір жұмыс, өйткені өндірушілердің қатары мен модельдерінің саны өте көп. Осылайша, отандық автокөлікті таңдаудың артықшылықтарының көптігіне көз жеткізе аласыз. Біріншіден, техникаға қызмет көрсету мен оның бөлшектерінің бағасы қымбат емес. Екіншіден, олардың жұмысын арнайы мамандар қадағалап отырады. Үшіншіден, бүгінде отандық өндіруші ұсынатын үлгілердің дизайны да көз тартады. Сондай-ақ, бағасы қолжетімді Қазақстанда жасалған темір тұлпарлар мұхиттың арғы жағына да тасымалданады. Мы должны понимать, что производство көлік өндіру ірі инновациялық сала екендігін түсінуіміз қажет. Бұл экономикалық тұрғыда өзін-өзі ақтаған сала. Өйткені ол тиімді мультипликативті әсер береді. Мәселен, зауытта ашылған әр жаңа жұмыс орны қосымша 8 маманның қызметіне жол ашады. Біздің еліміздің міндетті түрде өзінің жеке автоөндірісі болу керек. Мұның арқасында біз жаңа мүмкіндіктерге ие боламыз. Инженерлік базамыз ұлғайып, жаңа технологиялар дами түседі. Жалпы автомобиль өндірісіне байланысты барлық көрсеткіштер жақсарады. Бүгінде нарықтың жалпы құрылымының 35%-нан астамы отандық өніммен толыққан. Яғни, әрбір төртінші көлік Қазақстанда шығарылған. Қазақстанские автомобили, то есть каждый третий автомобиль на сегодняшний день это автомобиль казахстанского производства. Поэтому цифры говорят сами за себя. Елімізде жиналған автокөлікті сатып алудың тағы бір себебі оның шығарылғаннан кейінгі тарихын тексерудің оңайлығы. Өткені бұған дейін жүргізушілердің сатып алған көліктерінің көп ұзамай ұрланғаны анықталып жатқан кездер көп болды. Мұндай жағдайда көлік алғашқы иесіне беріліп, сатып алған тарапқа қаражат қайтарылмайды. Ал кейде тіпті үстіңізге арыз жазылып, жазаға тартылуыңыз мүмкін. Сондықтан сатып алған көлігіңізді міндетті түрде тәртіп сақшыларының алдынан өткізіп, оның ұрланбағанына немесе кепілдік ретінде тіркелмегендігіне көз жеткізіп алыңыз. Кейін қолдан сатып алған жылжымалы мүлік көліктерге қызмет көрсету орнына апарылып, сыналуы тиіс.